Сәлем әлем, сіз Саяхат YouTube арнасындасыз. Қазір мен сендерге AliExpress'те сатылатын ғажайып тауарлардың жаңа топтамасын көрсетемін. Ал кеттік. AliExpress'те осындай қарапайым тарақ сатылады. Ұсқыны қарапайым сияқты, алайда ода тағы да бір қызмет әрекеті бар. Осы тарақ сапалы болғанымен, ол өзінің ішінде бір заттарды ұстай алады. Мысалы, әйел адам өз күйеуінен ақшаны тыққысы келсе, осы тарақ нағыз керек зат болады. Үйлеріңде бұрғы бар ма? Олай болса, сізге осындай щетка кедергі болмас. Оны жай қондырма ретінде бұрғыға орнату керек. Содан кейін онымен әртүрлі жерді тазалауға болады. Күнделікте нағыз керек зат. Шүберекпен немесе қолмен уқалап отырғанша, бұрғымен щетка тазарту жұмыстарын сапалы, оңай әрі жылдам жасап тастай алады. Телефонды жақсылап ұстау үшін осындай арнайы белбеу бар. Оны телефонның артына жабыстыру керек. Және күнделікте телефонды ұстап жүруге керемет зат. Мысалы, телефондарыңыз үлкен болса, саусақтарыңыз экранның бір жеріне жетпей жатса, керемет көмегін тигізеді. Аяқ киіміздің баулары үнемі шешіліп кетіп тұрады ма? Әрдайым жан-жаққа салбырап кедергі болып тұрады ма? Онда сендерге осындай резеңкелі бауларды ұсынамын. Оны шешіп байлау жүрудің қажеті жоқ және әртүрлі түсті болады. Аяқ киімізге керемет сән береді. Қыздар қауіп төнгенін сезсе, дәл осындай қалыпта болады. Өзін өзі қорғауға арналған зат. Бұл гаджетті қолға кию керек және ол көзге көрінбейді. Астында шам жанады. Ал өзі жасаққыш және жөтелгіш бұрыш атады. Осы гаджеттің ішіне сим-картаны орнатуға болады және оны қолданған сәтте сим-картада сақталған номерлердің бәріне GPS координаттарын жібереді. Өзін өзі қорғауға арналған керемет әрі пайдалы зат. Құрылысшыларға арналған ғажайып зат. AliExpress'те осындай арнайы білекше сатылады. Гипсті цементті жарға жағып, оны осындай кірпіш ізін қалдыратын білекшемен өтіп шықсаңыз, жар кірпіш сияқты болып қалады. Және кепкен соң, оны бояп тастасаң тіпті керемет болады. Сіздің телефоныңызды қуаттандыратын кабель істемей қалған жағдайлар болды ма? Мен сенімдімін. Болды. Осындай жағдайлар қиыншылыққа әкелмесін деп арнайы кесілген кабель шығарылған. Кабельдің басын босатасыз, майысқан жерін кесіп тастап, қайтадан орнына қыстырып әрі қарай қолданай беруге болады. Пазлды кілемдер. AliExpress'те осындай ғажайып пазлдан тұратын кілемдер сатылады. Олардың суреттерін таңдауға болады. Өте жұмсақ болып келеді. Көлемі 30 да 30 сантиметр. Үйіңізге керемет жайлылықты сән береді. Неомагниттер заманауи ғажайып нәрсе. Олар домалақ пішінді және шаршы болып келеді. Олардың бір-біріне тартылыс күші өте мықты. Кішкентай балаларға керемет әрі пайдалы зат. Осындай неомагниттермен ойнап, олар өздерінің физикалық сезімдерін арттыра алады және жай ғана ойыншық ретінде қолданалады. Суны қуатын арнайы спрей. Спрейді киімге шашқаннан кейін, оның үстінде кішкентай әрі тайғақ қабырша пайда болады. Спрейді барлық заттарға шашуға болады. Киім болсын, машина болсын, бәрібір. Әзірге болды. Сізге AliExpress'те сатылатын ғажайып тауарлардың басқа топтамаларын көруді ұсынамын. Және сізге осы видео ұнаған болса, лайк басып менің Саяхат YouTube арнама жазылыңыздар.